Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы қазақтың белгілі сал серісі Біржан Салдың, Үкілі Ыбырайдың, Естайдың шығармашылығымен таныстыру. Біржан Сал баласы Қожағұлдың Біржан Салмын, адамға зияным жоқ, жүрген жанмын, қасыңа мені сендер неге алмайсың, өзім сұңқар, өзім сал, кімге зармын деген екен. Біржан Салдың бізге жеткен өмірбаяндық деректерінде оның туған, дүниеден өткен жылдар турасында 2-3 түрлі дерек ұсынылады. Жалпы Біржанның басына қойылған ескерткіште оны 1835 жылы туып, 1897 жылы дүниеден өткен деп көрсетеді. Ал өзі Теміртас деген баласымен бақылдасқан кезде жасының 65-ке келгендігін айтады. Жасына 65-тің келгенімде Құдайым берді науқас ғарып басқа дейді. Осы деректерге сүйене отырып 19 ғасыр әдебиетін зерттеуші Ханғали Сүйіншалиев Біржан 1831-32 жылдары туған және 1897 жылдары қайтыс болған деген пікірді айтады. Ал Лия Жақанов болса Жұлдыз журналының 1982 жылғы 4 санында Аспандағы аққуға әнін қосқан мақаласында Біржанның өмірбаянын әбден шатыстырған дейді. Ал Қазақстанның энциклопедиясында бұл турасында былай жазылған. Біржан Қожағұлұлы 1834 жылы туып, 1897 жылы қазіргі Көкшетау облысы Еңбекшілер ауданында қарасты Қожағұл құдығы деген жерде шаруаш семьясында туған дейді. Ал Мырзатай Жолдасбекұлы, Қойшығара Салғараұлы, Ақселеу Сейдімбек солардың басшылығымен шығарылған Ел тұтқа деген кітапта 2001 жылы Астанадан шыққан. Соның 214 бетінде былай деп жазылған. Қожағұлұлы Біржан 1825 жылы туып, 1897 жылы қайтыс болған дейді. Қазақтың әйгілі әнші-композиторы, ақын деп берген. Туған жері солтүстік Қазақстан облысының Жамбыл ауданына қарасты Жаңажол ауылы дейді. Ал топырақ бұйырған жері Ақмола облысының Еңбекшілер ауданына қарасты Қожағұл Бүркеуі деген жер деп осындай баға берген, осылай жазылған. Жалпы ақынның туып өмірден кеткен жылдар турасында күні бүгінге дейін нақты дерек айтылмайды. 2-3 деректер айтылып келе жатыр. Жалпы қалай болғанда да біз ақынның сол 1834-35 жылдары туып, сол 19 ғасырдың аяғында дүниеден өткендігін білеміз. Біржан Сал Қожағұлұлы Көкшетауда Жүйкей көлінің маңында 1834 жылы дүниеге келген деп жазады. Ол орта жүздің Ақсары керейінің ішінде көшебе. Жалпы Біржан 3 ағайынды болған. Оның Ержан, Нұржан деген ағалары ата кәсіппен мал бағумен айналысқан. Бала Біржанның бойындағы талантты, ерекше талантты таныған атасы Қожағұл оны өзінің бауырына басып тәрбиелейді. Біржан алғашқыда Қызылжардағы 2 жылдық орыс қазақ мектебін бітіреді, кейін медреседе оқиды. Бірақ та өнер жолына бет бұруы оның медресені тастап кетуіне әкеліп соқтырады. Жалпы Біржан 4 рет некелі болған дейді. 11 ұл сүйген. Бірінші әйелі Балқаштан Ақыл, Алтынбек, Әділбек, Мақұлбек деген 4 ұлы болған. Екінші әйелі Ләйлідан Ахметжан, Ахметбек деген. Үшінші әйелі Айтбайдан Ахметқали, Айтжан, Айт Мұхаммед деген 3 ұлы болады. 4-ші әйелі Әпіштен Теміртас, Қалкен деген ұлдары болған екен. Әлеуметтік ауыртпашылық, репрессия, соғыстың салдарынан осылардың ішінде жаңағы айтып отырған 11 ұлдан тірі қалғаны осы
Теміртастың ғана ұрпақтары болған. Теміртастан Мұхаметқали туады. Жалпы Біржан 1897 жылы 63 жасында қайтыс болды дейді. Ал енді өзінің Теміртасқа арнаған өлеңінде 65-ке толдым деп айтады. Ендеше сол 30 жылдардың басында дүниеге келген болу керек. Ал бүкіл зерттеушілер Біржан 1897 жылы дүниеден өтті деп жазады. 1865 жылы Абаймен кездесуі Біржан Салдың композитор, әншілік, ақындық өнерінің дамуына әсер етеді. Біржан Сал қазақтың дәстүрлі әншілік өнерін, халықтың музыкасын жоғары деңгейге көтерген. Қазақтың ән өлеңдерімен толықтырған сондай ірі тұлғалы адам деп айтуымыз болады әдебиеттегі, оның ішіндегі өнердегі. Жаяу Мұса, Басы қараның қанапиясы, Құлтума, Ақан сері, Балуан шолақ, Ғазиз, Естай, Үкілі Ыбырай, Жалғап берді тағы да басқа арқаның атақты ақын әншілері Біржан Салдың мектебінен өнеге алған өнерпаздар болып табылады. Ұлы ақынның бостандықты сүйетін бейнесі Мұқан Төлебаевтың Біржан мен Сара операсынан көрініс тапқан. Бұл опера өздеріңізге белгілі Абай опера және балет театрында да қойылды. Одан кейін Біржан Сара операсы Астананың кезіндегі Астана опера театры осы Біржан Сара операсымен ашылған болатын. Төлебаевтың осы Біржан Сара операсында жалпы Біржан Қожағұлының қайғылы тағдыры суреттеледі, баяндалады. Біржан бейнесі тек қана жалпы операда ғана емес, сонымен бірге кино өнерінде де көрініс тапты. Өздеріңізге белгілі Досхан Жолжақсыновтың Біржан Сар деген фильмі бар. Осы фильмде Біржанның рөлін өзі ойнайды Досхан Жолжақсынов, ал Ләйлі образын сомдаған Аша Матай. Біржан тек қана әнші, ақын ғана емес, жалпы Ақан серіде бұған дейін өткен жалаң әнші ғана болып қойған емес, әнші ақын. Сонымен бірге ол да айтысқа қатысқан. Сондай ақындардың бірі, көп қырлы ақындарымыздың бірі, бұл Біржан. Біржан оның айтысқа қатысқанды. Оның ішінде атақты Біржан Сара айтысы бар. Сара қыздың өздеріңізге белгілі мынау керемет ақылды ақын қыздың өзінен дәрежесі тең емес адамға ұзатылмақ болғандығы, міне осы теңсіздікті, осындай әділетсіздікті Біржанның жалпы көтеруі ақыр соңында Сараның басына теңсіздікті мүмкіндік алып береді, өзінің теңіне қосылуына. Ал бұл айтыста Біржан мен жаңағы жеңіске жеткен жоқпын. Бұл жеңіс Сараның басына берілген бостандық деп айтқан болатын. Бұл енді әйел теңсіздігін көтерген үлкен жалпы мәні бар, саяси мәні бар жалпы айтыс болды. Осының негізінде Біржан Сара айтысының негізінде жаңағы айтып кеткен операда туды. Атақты Біржан Сара операсының туына себеп болған дүние екен бұл. Біржан Сара айтысында
жарайды жаным сара осы сөзің, тас түлік тұрымтайды екі көзің, шіркін-ай мұндай жүйрік туармысың, сөйлейсің алтындай ғып сөздің жесін дейді. Міне Сараның керемет ақын екендігіне шүбә келтірмейді Біржан. Сонан кейін осында Сараны жеңуге себеп болған мына бір сөзі болады. Шақыртып осындалтырт күйеуің де көрейін таңдап қосқан сыңарыңды дейді. Міне осы жерде өзінің жеңілетін түсінген Сара былай дейді. Сіздерден ұялғаннан жүруші едім, есекке қосақтаулы өтті күнім. Өзі білер деуші едім жақсылардың, ақыры қайғы болды енді мұңым. Сіздерге сенетұғын сорлы басым, келгенде жүйенқұлға шықпайды үнім дейді. Сөйтіп осы жерде өзінің басына жалпы теңдік беруін сұрайды. Себебі Сара әкеден ерте қалады. Сөйтіп Сараны кезінде жалпы жүйенқұл деген 12 мүшесі сау емес бүкір жүйенқұлға жалпы беретін болып, сонымен қалың малын алып қояды. Екінші жағынан жүйенқұл жаңағы өнерге ешқандай жақын жоқ, топастау кісі болса керек. Осы жерде осы Сараның қайғысына ортақтасып Біржанда: обалың Есімбек пен Тұрысбекке күйеуің жамен екен, ей бейшара деп аяушылық білдірген екен дейді. Осы айтыстан кейін жаңа алдында айтып кеттік, Сара басына еркіндік беріледі. Сөйтіп бұл айтыстың жеңісі Сараның өзінің теңдік алуы болып есептеледі. Ақын Біржан. Біздің заманға Біржан Салдың 60-ға жуық әндері жеткен. Оның әндері нәзік, сезімді, сұлулықты жырлаған, сыршылдықпен қоса әлеуметтік мазмұнды да жырлайды. Оның атақты ғашығым, қаламқас, зәләйлім шырақ, айтбай, ақтентек деген, сонан кейін осы Жанбота, адасқақ, көлбай жанбай, шідер деген әндер бар. Солардың ішінде осы әннің туына үлкен бір тарихи себеп болған Ләйлім шырақ әні. Ол бірде жаңағы арық-балық жаққа келе жатқанда өзінің менмендігімен, паңдығымен аты шыққан көлбай жанбай деген байлардың ауылына түседі. Осы ауылға келгеннен кейін осы үйлеріне, осы жерде солардың Ләйлім деген қарындасымен танысады. Біржанды жалға көлбай жанбай онша ұната қоймайды. Сөйтіп оны бір ел ағаларына кіргізетін, күтетін ақ үйіне емес, қораштау бір үйге түсіреді. Содан кейін Біржан қолына домбырасын алып ән салады, ел адамдары жиналады, ақынның, әншінің әндерін тыңдайды. Жаңағы осы мынау жаңағы өнеріне, Біржанның өнеріне көлбай жанбайдың өзі ғана емес, қарындасы Ләйлімді де, келіншектерін де жібермейді. Ертеңіне ол осы көлбай мен жанбайдың қарындасы Ләйлімді көреді. Міне Ләйлімді көріп, Ләйлімге жаңағы кек алу үшін мынадай сөз айтады. Ләйлім шырақ асыл тасым, көлбай жанбай бірге өстік замандасым. Келген жоқ көктен пері, жерден шайтан, шідерімді ұрлаған қарындасым дейді. Сөйтіп, менің атымның шідерін ұрлады, сенің қарындасың деген сияқты көлбай жанбайға тиісудің осындай бір жолын нұсқайды. Міне атақты Ләйлім шырақ деген әннің тууы осылай болса керек. Бұндағы жалпы Ләйлім шыраққа менің шідерімді ұрладым деп отырғаны өздеріңізге белгілі. Қалай болғанда да көлбай жанбайдан кек алудың бір тәсілі болған. Жанбота деген әнді осы Біржанның атақты жалпы
тарихы бар әндерінің бірі болып табылады. Жанбота бұл жерде болыс болған, сол өңірдің Біржан Сал өмір сүрген солтүстік өңірінің. Міне осы генерал-губернаторды күтіп отырған Жанбота соның алдында өнерін көрсетсін, ән салсын деп, өзінің Азынабай деген поштабайына Біржанды әкелуге тапсырма береді. Бірақ Біржан бұл жаңағы шақыруға бара алмайтынын айтады, себебі басқа үйде, басқа ортада ән айтып отырғандығын, бұл келмегендігін өзіне ар санаған Жанбота жалпы дүре соқтырады ақынға, яғни Біржанға. Сол кезеңде осы Жанбота әні шыққан екен дейді. Әнде Жанбота осы меді өлген жерім, Көкшетау боқтығына көмген жерің, кісісін бір болыстың біреу сабап бар меді статьяда көрген жерің. Бұрынғының жақсысы тамам болды, ендігінің жақсысы жаман болды. Арғымақтың аяғын арқан шалып, есек озып бәйге алған заман болды дейді. Осы өлеңнен де өздерің көріп отырсыңдар. Арғымақтың аяғын арқан шалып, есек озып бәйге алған заман болды дейді. Бәйгеге тұлпар түсетінін білесіңдер, есектің ешқандай да аттың орнына жүрмейтіні белгілі. Ендеше мынау заман осындай, есектердің заманы болды деген мағынада айтылып отыр екен. Көз көргендердің айтуы бойынша Ыбырай негізінен өте таза, сәнді киінетін, талғаммен киінетін адам болған дейді. Оның өзінің бөлек киіз үйінде түрлі киімдер ілініп тұрады екен. Сонымен бірге оның үкілі Ыбырай атануының себебі жөнінде өзім жайлы деген өлеңде былай деп баяндайды. Аралап талай елдің дәмін таттым, сұлудың асқақ әнмен бабын таптың. Қалағанын сәмекеден қара қалпақ, қос буын шекесіне үкі тақтым дейді. Міне өздеріңіз көріп отырсыздар, үкілі Ыбырайдың жалпы өзінің қара қалпағына екі шекесіне үкі тағып, осы сәнмен киінгендігі айтылады. Сондықтан да осы ерекшелігіне байланысты оны Ыбырайды үкілі Ыбырай деп атап кеткен екен. Сал-серілер поэзиясының белді өкілдерінің бірі, ән әлемінде өзіндік орын қалдырған бұл үкілі Ыбырай Сандыбайұлы болатын. Ол 1860 жылы солтүстік Қазақстан облысының Айыртау деген ауданына қарасты 5-ші ауылда дүниеге келген дейді. Әкесі Қарағанды жеріндегі кедей малшы болған дейді. Ыбырайдың атағы ақындар айтысына қатысып жүргенде танылады. Жалпы Ыбырай бала кезінен жалда молдада оқып, жазуды, сызуды меңгергеннен кейін әке жолын қуып ұста атанбайды. Ол өнер жылына, оның ішінде әнге, өлеңге құмар болады. Бұл турасында Ыбырайдың өзі: ағаштан арба шана иялмадым, шанамен жолдас болып жүре алмадым. Әкеміз қара мұрын ұстатанған, көмірге өзімді өзім қиялмадым дейді. Бұл осы көріп отырсыздар, Ыбырайдың жалпы өнер білім меңгергеннен кейінгі негізгі кәсібі әншілік, ақындық болғанын біліп отырмыз. Ыбырай: жігіт болдым 17-де, тыңда айтқан кебімді, шаруадан бас тартып, салдыққа құрдым бетімді. Сал атандық 18-де, қайғысыз кірдім теңізге, 19-да оттайлап ойнақ салдым кемеңізде деген өлең жолдарын жазған екен. Осы өлең жолдары арқылы жастайынан жалпы ақындыққа беріп бұрғандығын көруге болады. Оның тек қана ақын ғана емес, сонымен бірге ел арасына қисса дастандарды орындап халықтың құрметіне бөленгенін де білеміз. Ел аузындағы аңыз бойынша Ыбырай 8 жасында түс көреді дейді. Түсінде ауылы Шалқар көлдің жағасында екен дейді. Енді Шалқар көл деп отырғанда үлкен бір шалқыған көл деген мағынада.
ыбырай сол жағада асық ойнап жүрсе, көлдің арғы жақ бетінде біреудің айқай салып айқайлаған даусынан оянады. Жай қараса, ақсақалды қолында домбыра ұстаған шал тұрады. Ол ыбырайға: «Шырағым, мынаны саған сыйладым» деп домбырасын лақтырып жібергенде, ыбырай шошып оянып, әндете өлеңдете тұрған екен дейді. Сол күннен бастап ол әрі өлең, әрі ән шығарғыш болып елге атағы жайлады. Енді ыбырай тек әншілік орындаушылықпен ғана шұғылданып қоймай, өз жанынан да ән айтатын әдетті айналдырады дейді. Сонымен осы бір түстен кейін ыбырай өзі де әнші, ақын, композитор болып кетті деп айтады. Ыбырай Сандыбайұлының өзінен кейін қалдырған мұраларын айтатын болсақ, оның 50 шақты әні бар. Оның ішінде «Қаракөткіз», «Арарай», «Кідігай», «Бір қызық ит жүгіріп аң ауласа», «Дүние», «Шалқыма», «Көкше», «Сүйгенім кете барда қасым еріп» деген, «Қалқабел», «Қалдырған», «Желдірме» деген осындай әндері бар. Бұл әндер қазіргі күнге дейін орындалып жүр. Дәстүрлі әншілердің репертуарынан әлі күнге дейін түскен жоқ бұл әндер. Ыбырай өлеңмен екі өкпеңді қалқытайын, денеңді қорғасындай балқытайын, бір жаннан алып қалған әнім еді, толқыта шалқымамды шалқытайын дейді. Енді осы әнді Ыбырай дауыс ашарым деп орындайды екен дейді. Мұны өздерің көріп отырсыздар. Ыбырай бір жанды өзінің ұстасы санаған екен. Ыбырайдың әндерінің көпшілігі бұл махаббат лирикасы. Соның ішінде атақты «Гәкку» деген әні бар. Бұл өзінің сүйген қызы Кәкимаға арналған. Кәкиманы аққу құсқа теңейді. «Шомылған айдың көлдесіз бір аққу, мұндай сөз естідің бе, бек ләззәтлі, сырнай мен домбыраның арасында балқыған қорғасындай қайран Гәкку» деп айтады. Жалпы қайырмасында аққу құстың үніне салып, «Гәкку, га-га-га-га Гәкку» деген одағайларды үйлестіреді, шебер үйлестіріп отырады. Сондықтан да бұл жалпы ақынның қиялынан туған арман, зар сол көрсетіледі бұнда. Өзінің сүйгеніне қосыла алмаған ақынның зары. Бірақ та осы «Гәкку» бұл қазақ ән өнеріндегі ең биік дәстүрлі классикалық ән болып есептеледі. Үкілі Ыбырайдың музыкалық, поэтикалық творчествосынан үлкен орын алатын «Өсірет», «Ғибрат» әндердің орны ерекше. Сондай әндеріне қалдырғанды айтуға болады. Бұнда ақын өзінің басынан өткен қызықтың бәрі артта қалып, тек елес болып қалғанын өкінішпен айтады. Қызығың дүние өткен күн, кейінгі қуып жеткен күн, байланбаған асаудай сырт айналып тепкен күн, қара бура қартайып жар басына шөккен күн, қарлығып қарттың дауысы жастар желдей өскен күн деп өткен өмірін өкінішпен еске алады екен. Ыбырай шығармаларында әсіресе жастарға тәрбиелік мәні бар, мақал мәтелмен астасып жататын, ұштасып жататын шумақтарда аз кездеспейді. Бай болсын мың жылқылы неге керек, айтысқан уағдада тұрмағанды дейді. Немесе бір атым насыбайдан көңіл қалар, айта бер, айтсаң сағы сынбағанда, жағыну неге керек, сүймегенге, қиянат қылмау керек, тимегенге, шын жақсы бір айтылған сөзден танбас сыртынан өзімсініп билегенді деген өлең жолдары бар. Жалпы қазақтың мақал мәтелдерін өзінің осы толғауларында керемет ұштастырып жеткізе білгендігін көреміз. Үкілі Ыбырайдың жалпы бей-болыстардың сынаған өлең жырлары жеткілікті. Ыбырайды 1930 жылы қиыр шығысқа жер аударады.
осы айдауда жүріп, ол 75-тен асқан шағында елді сағынады. Сол жаңағы елге арнап жазған мынадай жырлары бар. Мына бір дүние өткен күн, кейінгіге қуып жеткен күн, қара бура қартайып жар басына шөккен күн, 80-ге кеткен шағымда жабысты мына жаманат, зарымды айтқан бұл әнді қалдырдым саған аманат дейді. Яғни өздерің көріп отырсыңдар, Ыбырайдың кеңес дәуіріндегі жалпы жала жабылып, сол Сібірге жер аудандылғандығы айтылып отыр. Үкілі Ыбырайдың қиыр шығыстың боранды, аязды ақырған тайгада саяси қылмыскер ретінде жер аударылып, осы жерде Үкілі Ыбырай өзінің қалдырған деген әннің 7-ші нұсқасын жазған дейді. Ол 76-ға қараған шағында туған елінен жырақта, мынау қиыр шығыста дүниеден өткен екен. Міне ақынның жалпы өмір жолы осылай аяқталған. Бірақ та Үкілі Ыбырайдың бізге керемет әндері қалды. Ол әндер осы күнге дейін мынау дәстүрлі әншілердің ән қоржынында айтылып келеді, орындалып келеді. Енді біз сал-серілер поэзиясының көрнекті өкілдерінің бірі ретінде Естай Беркімбаевты айта аламыз. Ол 1874 жылы туып, 1946 жылы дүниеден өткен. Естай өз заманының белді сал-серілерінің бірі. Ақынның өмір турасында өзі былай деп айтқан: облысым Павлодар, Естай атым, жұртқа баян істері адамзаттың, орта жүз сүйіндікпін, бері келе Төлебай Қанжығалыға арғызады дейді. Яғни Ақкөл деген жерде Павлодардың 1874 жылы туған. Қыстауы Ақкөлді, жаз жайлауы Итмұрын, Бестөбе деген жерлер болған. Руы Алмашы, яғни сүйіндіктің. Әкесі Беркімбай кезінде екі аяғы жоқ мүгедек адам болған. Бірақ Естайдың бала кезінде мұқтаждық көрмей өсуіне себеп болған оның ағасы болған. Жалпы дәулетті. Міне осы дәулетті ағасы Естайдың жалпы еркін өсуіне, ештеңеден тарықпауына мүмкіндік берген. Шешесі Күлипа болған. Жалпы ақындықтарын, әншіліктерін шешеден дарыса керек. Шешесі кезінде әнші, өткір адам болған. Сондықтан да осы Естайдың ақындық, әншілік, сөзге, өнерге жақын болуы нағашысынан дарыса керек. Жетпей-ақ сол өңірдің, арқаның атақты әнші ақындары Біржан мен Ақан Серіге шәкірт болған. Былайша айтқанда, сол мектепті көріп өскен, арқа мектебін. Сондықтан да ол кезінде жаңағы Ақан Серімен, Біржан Сармен талай ел аралайды, жер көреді. Олардың әндерін елге таратады. Сол елге таратып қана қоймай, өзі ән өнеріне бет бұрады. Естай Қараөткел, Семей, Кереку қалаларында болады. Ертісті өрлеп, Зайсан, Тарбағатайда да барған.
Қазақстанның оңтүстігіне, яғни Жетісуда да болған. Жалпы Қазақстанның астанасы сол кездегі Алматыға жатысы 65-ке келгенде барған екен. Сондықтан да жастықпен араладым талай жерде, табиғат, композитор өнер берді. 65-те сайрайын енді біраз, мінекей шаттық шарық күнім туды деп жазған екен. Естай осы Қазақстан жазушыларының екінші съезіне қатысқан. Ол 1945 жылы Абайдың 100 жылдық мерекесіне шақырылады. Бірақ та 1946 жылы қатты ауырып, ақын сол жылы дүниеден өтеді. Сондықтан да өзінің өмірінің соңында ақының әншің болдым, еркеледім, кеше гөр қошаман бол, ардақты елім деп елмен қоштасып кеткен екен. Естай әндерінің шыңы махаббат шынар деп аталатын бұл Ғұсни Қорлан әні. Бұл әннің өзінің шығу тарихы бар. Кезінде мына Естай Шығыс Қазақстанның Маралды болысындағы Қыпшақ Сұңқар Сұлтан деген бай адамдармен, елге беделді адамдардың ауылына барады. Бұлардың жаңағы Сұңқары болыс сұлтаны би болған екен. Сол сұлтанның Ғұсни Қорлан деген ағайынды екі қызы болады. Бұл кезде Естайдың да жас шамасы 20-ларда болады. Сөйтіп осы елге барған сапарында жаңағы сол елдің бұдан басқа да атақты Сүлеймен деген байы болады, Ертістің бойында. Міне осы Ертістің бойындағы сол Сүлеймен жаңағы Маралдыдан қалыңдығына бармақ болады. Міне осы қалыңдығына баратын сапарда Естайға қолқа салады. Естайды бұрыннан біледі, талай келіп кетіп жүрген. Сол менімен бірге жаңағы қыз алып қайтуға барасың ба деп. Әрине, жас жігіт Естай оған қарсы болмайды. Сол Маралды жеріне келгеннен кейін бұл ауылда әрине той-думан болады. Күйеу келгеннен кейін өздеріңізге белгілі ұрын келген кезеңде бірнеше күн жатып, той-думан жасайтынын білесіңдер. Жастар бір-бірімен танысып, жастар бір-бірімен жаңағы көңіл қосады осы кезеңде. Міне Естай осы жерде Ғұсни Қорланды көреді. Қорланға жалпы көңілі кетеді. Қыз да қарсы болмайды. Сөйтіп екеуі сөз байласып, келесі жылы алып кетпек болып, Естай ауылына келеді, сол ауылға. Бірақ Естайдың келу сапары білініп қалады. Сондықтан жалпы сұлтан тез арада қызын аттастырып қойған жеріне ұзатады. Міне осыдан кейін атақты Қорлан әні туған екен дейді. Міне бұл әннің шығу тарихы осындай. Соған байланысты былай деп айтады. Сол елде Ғұсни көрген бір қыз көріп, сұрасаң қыздың аты Қорлығайын. Мағұрып қолға берді туған айын. Әуелде жазбағасын болмайды екен, мақсатта жете алмадым, не қылайын. Бір апа, бір сіңілі Ғұсни Қорлан, екеуі туған екен бір анадан. Бұрынғы Гүлжазира қыздарындай дүниеге келе бермес ондай бағлан. Ақау жалған Ғұсни Қорлан, екі бағлан, екеуі туған екен бір анадан деп келеді. Міне осы ән жалпы Естай өмірінің, Естайдың сол махаббатының бір белгісіндей болып қалады. Бұдан кейін Естай Қорланның сипаты дегенде әнді шығарады. Бұл әнді жалпы Естай әндерінің ішіндегі
бір мұңды зарлы әндердің бірі болып табылады. Осы ән халық арасында бір мысқал деп те аталып кетеді. Тағы бір айта кететініміз, жалпы Ғұсни Қорлан әні жалпы кейін Мұхтар Шахановтың атақты махаббат драмасына негізделген «Махаббат ғаламаты» деген поэмасының тууына себеп болған. Ахмет Жұбанов Естайдың ақындық композиторлық талантын бүкіл қазақ сахарасына мәшһүр еткен әні «Қорлан». Осы шығармасымен классик композиторлардың қатарынан орын алды. «Қорлан» Естай шығармаларының шыңы, жүрегі деген болатын. Айтып кеттік, Естай әннің шыңы бұл Ғұсни Қорлан әні деп. Осы негізде кезінде Мұхтар Шаханов «Ғашықтық ғаламаты» деген поэма жазды. Бұл поэма жаңағы атақты Естайдың әніне байланысты туған еді. Енді сонан үзінді оқып көрейік. 51 жыл ғашық болдым Қорланға, 51 жыл өмір сүрдім ендеше, Қорланды ойлап қиял қостым таңдарға, Қорланды ойлап шықтым қанша заңғарға, сірә мендей ғашықтықтан бақ тауып, сірә мендей мұңға батқан жан бар ма? Дүниенің өзге бақыт жаттығын менсінбеген менің мұңым тәтті мұң. Тәтті емей не? 18-ге ой салып, 25-ті таңдан тұрса қарттығым. Әттең тағдыр, қоса алмадым сорым ба, заман жылан жатып алдау жолымда. Бірақ менің бақытымда барымда Қорлан берген алтын жүзік жарқырап, 51 жыл сәуле шашты қолымда. Өр толқынға қарсы жүзген өр кеме мен болыппын, охо, қандай мәртебе. Бұл жүзікке 51 жыл әйелім қызғанышпен қарап келді өртене. Десе дағы ел дәстүрі ергесін, қарттарға ескерт қарсыласа көрмесін. Қорланымның көзі болған жүзікті өтінемін өзімен бір жерлесін. Серт пен сөзге ұмытшақтау өлкеде ғашық болып өлу қандай мәртебе. Тірлігіме шабыт берген бұл жүзік жарық беріп жатсын маған көрдеде. Шаршатпаған арман шіркін арман ба, әне солай қайсар ақын көз жұмды. Ақынның өмірінің соңында жаңа айтып кеттік, 1946 жылы өмірден өтті дедік. Сол өмірінің өтерінде жалпы елімен қоштасқан әні бар. Жалпы сол өмірінен қоштасар шағында Естай былай деген: Мінекей биыл келдім 73-ке, кәрілік болмайды екен құрғақ күшке. Естайдың өлердегі әнекен деп балалар айтып жүрсін ерте кеште. Арманның ең ауыры бала жоғы, болғанмен алып кетті ажал оғы. Жігіттер тіршілікте сыйласып өт, мінекей қалған жоқ па дүние боғы. Домбырам сенде аман бол, қарт жолдасым, жасымнан тастамаған шын мұңдасым. Тапсырдым кейінгіге жас балаларға, мендей ғып тәрбиелеп сен ұстасын дейді. Ақынның бұл соңғы жыры, бірақ та бұны әнмен айтуға шамасы келмейді, қағазға жазылған ән. Бірақ ақынның арманда кеткен, балам жоқ деп арманда кеткенмен, енді оның бауырынан өскен баласы жоқ болса да, қазақ елінің кейінгі жастары Естайдың атақты Қорлан әнін жырға қосты, әнге қосты, оны үлкен поэма дәрежесіне жеткізіп, мынау ғашықтықтың ғаламаты, ғашықтықтың бұл шыңы деп баға берді.
Міне біз бүгін сонымен сал серілер поэзиясының негізгі өкілдеріне тоқтадық. Ал бәрлеріңізге де осы сабақтан кейін өздерінің ой түйіндеріңді айтасыңдар деп ойлаймын. Әндерін жалпы айтуға, әндерінің музыкасымен слайд түрінде жазуларыңа болады. Атақты Естайдың, атақты Біржанның, атақты Ақанның, міне осылардың өлеңдерін, әндерін. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.